Алғаш рет ауырмайды жүрек атты хит бейнебаянға түскен актрисаны танымайтындар кемде кем. Әңгіме Қайрат Нұртастың сол кездегі супер клипі турасында. Бұдан кейін бұрымдының бағы жанып, кейінірек аруды комедиялық кинокартиналардан көрді жұрт. Күлдіруге деген құштарлық па? Жоқ әлде күн көріс қамы ма? Жастықтың жалында бір күн еді, тым ерекше атты таңғарай. Осыдан 7 жыл бұрын оның өмірінде Қайрат Нұртас пайда болды. Сол тұста қызға танымал әншінің бейнебаянына түсуге қолға салады. Бұрымды ақшасына келісіп әуре болмады. Бірден келісім берген есесіне осы ән баяннан кейін оны жұрттан не бастады. Ауырмайды жүрек, ауырмайды. Бүгінде Анара Батырхан әлеуметтік желі жұлдызы деп атауға болады. Мұндаған лөппөл мен миллиондаған оқырманы бар жан. Әртіс болудан бөлек, әншілікті де мұқтап қолға алғанға ұқсай тіпті дәстүрлі әнге де әуес екенін айтты. Менің репертуарымда заманауи әннен бөлек дәстүрлі әндер де кездеседі. Сырт келбетім тәлпіш қызды сомдағанмен халық әніне деген әуесім бар. Сондықтан да ән айтып бейнебаян түсірсем, қазақ киімде көріп, домбыраның сүйемелдеуімен туындым шығып жатса, таң қалмаңыздар. Ерке де ерсілеу қылығымен елге елеулі болған Айнұра Офишл енді комедиялық толық метрлік картиналардан бас тартпақ. Бұған биыл жарық көрген фильмнің кассалық қаржыны жинай алмауы себеп болды ма? Ол жағын ашып айтпады Ару. Сколько у тебя уже миллион? Надо еще больше. Сылғым 25 жасқа дейін жеңіл әзілмен жүргенім жетеді дейді. Барлығы мені комедиялық фильмге лайық актриса деп ойлайды. Соңғы кездері қалжыңы мен мұлжыңы көп картиналардан бас тартып жүрмін. Енді өзімді басқа қырымнан көрсеткім келеді. Ізденісімді тоқтатпаймын. Бүкіл қазақ жастары көз түккен сұлудың соңғы сөзінде салмақ бар. Айта кетейік, Анара әзірге бір жігіттің етегінен ұстап жаратаны ойында жоқ екенін байқатты. Айдос Тұрған, Headliner.